Hayırlı keş hapay. Hayırlı keş. Özünüzü tanıştırıp getiniz. Men Şıngısıba Zәуре болamın. Kaç yerden geldiniz? Şezazan Ұлытау облысынан келдім. Енді осы келгендерін сұраймыз ғой. Сіздер қашаннан бері осы біздің ағам осы ата жолын көріп жүрсіздер. Қандай да бір енді әркімнің өз бір оқиғасы бар. Сіз қашан бастадыңыз ағаны көруге? Сосын не себепте осыған қалай келдіңіз, кім арқылы келдіңіз деген сияқты сол енді айтып беріңіз. Енді YouTube-тан қарап нетіп бұлағаны тыңдап көріп жүргелі бір жарым жылдан асты десем мен жаңылыспайтын шығармын. YouTube-тан қарайсыз да? YouTube-тан қарап, соны оқып сөйтіп жүрдім. Сосын енді қараймын. Ағаның киімдері, нелері кәдімгі қазақи. Бұрынғы ата-бабаларымыздың киген киімдері. Бір жылулық тартып тұр ғой, иә. Иә. Маған өте ұнады киімдері. Киген киімдері өте ұнады. Бас киімі, шапаны. Киген киімдері бәрі ұнады. Сосын не істедіңіз көргеннен кейін? Сосын содан кейін жаңағы үйімізде кредитке батып кеттік балаларымыз. Кредиттен кредит көз аша алмадық кредиттен. Сосын мен не істеймін? Ағаны тыңдап отырмын. Тыңдап жаңағы енді намазды содан біз жаңа медреседе оқығанбыз ғой. Арабша. Содан арабшаны оқыдық. Енді оларды да жамандауға болмайды, өйткені білім алдық қой қайткенменде. Нұр бар ол кісілерде. Сонан енді медресеге бардым. Медресеге барсам жаңағы не білмеймін, ісім алла өзі сақтасын, алла кешірсін өзі. Ісім алға баспайды, неге екенін білмедім. Содан екі жыл бар тастап кеттім арабшаны. Тастап кетіп сосын мұғалімге айтыппын, мынау білмеймін басқаша оқытатын бар ма сізде, мына нелерді түсінбей жатырмыз, ненің аудармасын деймін да. Сонын нетсем сосын тастап кеттім, барған жоқпын. Түсінбегенсің? Түсінбедіңіз ғой. Түсінбедім. Сосын мешітке барсам, мешітте әйелдер орамалдарын артына бетіп байлай салған, болды. Аяқтарында мәсі жоқ, не жоқ. Мешітте сөйлеуге болмайды ғой. Артық сөйлемейсіз, неге болмайды? Өйткені Алланың үйі ғой. Алланың үйі, мешітте сөйлеуге болмайды. Нетіп? Сұрақтарыңыз болса қоймайсыз ба? А. Сұрақтарыңыз болса қоймайсыз ба? Сұрақтарымызды қойдық қой енді имамға. Жауап бере ме? Жауап берген. Жауап бергенде енді несін жаңағы халифалдайдың несін кітаптарын таратты ғой балама, үлкен балама. Үлкен балам оқыды. Сонда жаңа мешітке барып жүрді. Лицейге түсті. Лицейге түсіп жүргенде үлкен балам мешітке барып жүрді. Сонда халифалдайдың жаңағы қазақша аудармасын сол балам алып келді. Сонан сол сөйтіп жүргенде оны қазақшасын оқымадық. Шынын айту керек, оқымадық. Енді не істейміз? Аяғымызда мәсі жоқ. Орамалды бүйтіп тарта саламыз, болды. Аяғымызда мәсі жоқ, бірақ етегіміз ұзын, ұзын болды. Сонымен не керек? Ұнамайды, нетпейді, анда барсам немене дейтін қазақта арбамыз сынады, мынаға барсам нетеді деп істеріміз алға басқан жоқ онша. Сол балалар дұрыс емес. Әйтеуір кіші балам кішкене нелеу, былай нелеу, еті тірі былай сөзбен айтқанда. Сол нетіп жұмыс істеп 13 жасынан бастап өзі жұмыс істеді. Қайта ол мені асыраған шығар. Сөйтіп саудаға шығып жүрдік. Сауда ол уақытта бір күн бар, бір күн жоқ, бір күн аш, бір күн тоқ дегендей, соған тәуба қылып сөйтіп жүрдік. Не істейміз? Сосын енді ондай жаңағы мәсі киіңдер, қазақшасын оқыңдар,
халифалт айтың деп іш қайсысы маған айтқан жоқ. Сіз мешітке барып жүрсіз сол кезде? Мешітке барып жүрдік сол уақытта. Жұма намазына барамыз, ешкім айтпайды. Бірақ маған бір ұнамағаны әйелдер сөйлеп өз беттерінше отырады. Олар маған ұнамады, олардың нелері. Жаңағы. Әңгімелері. Олардың жаңағы киген киімдері, орамалды бетіп нете салат, тарта салат болды. Аяқтары жаңалаяқ. Солай, бірақ ұзын ұзын етек аяқтары енді жаңалаяқ, мәсі жоқ аяқтарында. Жақсы. Со ұнамады. Сөйтіп сіз енді қиналдыңыз, жаңа айтып кеттіңіз, кредит көп мойныңызға. Иә, кредитке батып кеттік қой болса да, кредит алып жаңа үйімізден айырылып. Енді бір үміт болды ма осы ағаны көргеннен кейін? Қандай үміт? Өте үміт болды. Ағаны енді көргеннен кейін енді жас ісімізді алға бастады. Жақсы бастады ма? Иә, yeah, сосын. Қандай амал жасадыңыз? Жаңағы халиф алтайды оқи бастадым. Киіндіңіз? Оқи бастап едім, үйіме кішкене береке кіре бастады. Жаңағы біртін-біртін кредиттен құтыла бастадық. Кредитті жауып, балам жапты. Енді осы маған үй әперді балам, сол кредиттің өзі. Сол арада? Иә, yeah, сол сосын жаңағы балам үйленді, баласы бар кішкентай. Сол кезде сіз енді амал дегенде садақа беріп жүрдіңіз е? Садақа бердік, енді аз болса да садақа беріп жүрдік. А? Құран хатын түсірдіңіз бе? Құран хатым ол уақытта түсіргенім жоқ, шын айту керек. Иә, осы, иә, осы жаңағы Айнұр ханымға, осы кімге, сосын енді айтқасын жаңағы 21 мың теңге. Соны салып отырдым. Сол садақа, сол жема. Сол садақа. Садақа мен, аха, сол мен садақа мен неткен сайын жаңағы нетіп үйімізде береке кіре бастады. Біртін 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 жаңа кредиттен құтылдық, біртін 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 жаңа үйге несиелер. Ақшаны жетпей отырды кредитке. Енді мынау жақсы қап алға жүре бастағаннан кейін сіз алға бастағаннан кейін жаңағы қуанып енді мына кісі кісінің айтқаны жақсы болды. А? Үміт пайда болды. Үміт пайда болды. Сосын халиф алды неткен сайын оққан сайын жаңағы баяғы нелерің есіңе түседі екен. Не түсті сонда? Баяғы істеген кінәларың, баяғы істеген нелерің мен өзімнен өзім ұялдым. Шын айтқанда ұялып өзімнен жерге кіріп кететіндей болып солай жүрдім өзім. Қалай мынаны мен істегенмін, қалай істегенмін деп. Мынау не деген масқара деп. Керемет қой. Иә. Yeah. Сүнгін. Керемет. Тамақ ішкім келмейді. Анда санда бір тамақ ішем болды, маған жетеді. Ораза ұстап. Аналар ораза ұстап, балалар таң қалады. Қалай сіз тамақ ішпейсіз? Деп. Маған су мен құрма жетеді. Оразаны бір су мен бір құрма мен ашып нетіп солай жүрдім. Солай. Жақсы. Енді мынау сіз өміріңізде енді жас болдыңыз, үлкендерді көрген шығарсыз, естігендеріңіз бар шығар. Өзіңіздің ата бабаларыңыз туралы не білесіз? Енді ата бабаларым менің әкемнің әкесі атам, Шыңғыс атам. Өзі дарадан, неден, әкеден жалғыз туған дара. Ол жалғыз ұл. Бүйтіп төмен қарап отыратын, көзінде от бар, нетіп жаңағы балаларды несе, нетеді. Сипаса, кішкентай балалар жазылып кетеді. Сөйтіп сондай атамды көрдім намаз оқығанда, сол ешкім кірмейді, мәсі аяғында не, қой баққан кісі, дара туған жақсы қасиеті бар кісі болды ол уақытта. Сол Құран оқиды, құдайларға барады, жалғыз енді былай не жаман нелермен нашар адамдармен онша сөйлесе қоймайды, сол үндемей отырады. Мына сосын ауа райын болжап үйден отыруға қайта береді. Айтқан тура келеді. Қасиетті болған ғой. Өте қасиетті кісі болған. Сол кісіден келді ма маған бір қасиет бар сияқты өзімде да енді сондай өзім сезінемін осы күні. Не сезесіз? Қандай өзіңізде қасиет бар деп ойлайсыз? Енді менде қасиет емдеу, емшілік қасиет бар деп ойлайсыз? Бар. Өзім шешем, анам айтып кеткен, сенде қасиет бар.
Ya sonu sta taza jür. Hiçkim üyü var mı? Oramalını tastama. Dip tutadı mı? Ananız kasiyet tutadı mı? Kasiyette ökünçke karay ustay olmadı. Bırak iki oramal tarttı. Oramal tastağan jok. Takva boldu. Takva. Öz kiyimin özü tıgıp alat, kır juat. Kısı kütüt. Kadir endi onday kısı kütüğü ayda. Ağayın bir-birinden ajıratuğa aynaldı. Bir-birine katnaspaydı, bir-birin көрө алмайт дегендей. Сол сондай неге жағдайға келдік. Жақсы, енді мына сіз кеше осы алдында сізге сұхбат бересіз, енді келген сізге жабсам ғой енді. Осы айтары болса, келгенде қандай болдыңыздар? Сосын кейін келіп жатқан тағы сұрап жатамыз. Енді сіз айттыңыз, жоқ, мен айтпаймын, көрінбеймін деген сияқты. Сосын кеше маған хабарласып жатсыз. Аян түс көрдім. Қандай сол аян түс көрдіңіз, соны айтып беріңіз. Аян түскен көргенде менің өзі үлкен ағам, папамның інісі егізгі сыңары болған. Егізгі сыңары Алматыда оқып жүргенде қайтыс болды Рахымжан ағамыз. Сосын Қалтыкеш ағамыз жезғанды бастарды, басқарды бас бұғалтыр боп. Осы мынау құрылыстардың несі бастығы болды. Сол кісі айтты, сен неден қорқасың? Түске аян алдым. Кешке таман отырсам түнде, анау бұрышқа келіп сөйтіп айтып жатыр, сен неден қорқасың? Сен қорықпа. Мен қорыққан жоқпын ғой, сен не деп қорқасың деп. Сосын мен иә, сондай аян алдым. Содан кейін ойлап мына жерде отырдым, біресе жаттым. Сосын ойладым, мен неменеге қорқамын? Иә. Мен Фируза ханымға, Марван ханымға айтайын. Деп сосын сізге жаздым ғой WhatsApp. Мен кеше келгім келді, бірақ та бір қолым тимеді де. Сол бүгін сізбен енді жаңадай рахмет. Осы аян алып бұл Алланың бірінші алла екі шарбақ жетегі ғой. Сондықтан бұл да енді біз сізді осы жерге Алланың есімен, қалауымен, бәрі Алланың қалауымен болады ғой. Келдіңіз. Мынау шаңырақта бір істеріңіз алға басқан екен. Енді осы неге бөліспеске халықпен мысалы? Сіз сияқты адамдар көп қой, сіздің желіңізде біреу естіп осыны, әй, мен осылай істеп жүрмін, бір қатер істеп жүрген, мен осы жолға түсейінші деген сияқты тәубесіне келетін дей, бір Алланың бір сізден сауап, үлкен сауап болады деп мен сізге айтып едім ғой. Сондықтан енді сіз енді келгенде, енді онда айтып кетейік, от жағу білмейді екенсіз. Сосын кеше түнде тоңып қалдым дейсіз. Иә, қалай сол қорқынышты жеңдіңіз кеше? Жеңген себебім, енді мен не деп қорқам дедім. Шықтым далаға. Екіден әдейі сағатқа қарадым. Екіден 10 кетіп баратыр екен. Анау шілікті алдым, қалықты алдым. Сотканың қолыма бүйтіп ұстадым, жарық болып тұрсын деп енді. Иә, сосын алып енді кейбір көмір жаңағы суланған екен мына жағы. Сосын ойладым, ойбай, суланған көмір жанбайды ғой дедім де, үстінен бүйтіп алдым көмірді. Алып сосын салдым. Анау жайшылықта бір шелек суды әзір көтеретін адам мынау көмірді көтергені мен таңғалдым өзіммен өзім. Сосын бар ағаш. Ағаш сулау екен, ағашты келдім де, енді астың жағынан алдым ағашты, құрғақ жағынан. Сосын су ағаштарды әкеп жайық қойдым да, бүйтіп кезек-кезек мына неге қойып қойып, шешемнен көрген нем бар жаңағы. Ағаштарды сөйтіп қойып қоятын шешем от жаққанда. Сөйтіп соны істедім де, сол есіме түсті. Есіме түсе бастады. Сосын ағашты солай нетіп, аударып, сөйтіп нетіп тұрдым. Солай келіп тұрды өзінен өзі. Мен өзім таң қалдым. Солай сосын ағаш, иә. От жағуды сөйтіп үйрендім, газ жағу білмейтін тұғым. Газды да үйрендім, Құдайға шүкір. Енді бұл сізге осы сынақтарын өттіңіз. Енді бұл сізге бір қамшының қуаты емес пе екен? Осындай күш беріп, сіз жаңағыдай шелек көтере алмаған, шелек көтеріп, мынандай сол бір хикмет қой бұл да. Әрине. Қуат аруақтан келеді де. Өзімді айтайын, мен мысалы шаршай беретінді. Шаршап жата беретінді. Енді қазір мен таңертең енді мақтанған емес, таңертең қазір ораза ғой енді, демалып тұрғаннан кейін сағат 11-ден бастап кейбір кезде 6-7-ге дейін арасында бір намазым бар, не бар, бір жұмыстар болса тұрам, жұмыс істеймін.
Sonda öyleyim. Men burun kezde şarşabış edim. Hazır şarşamağı istey beresin koy. Sol kuat. Bul deyin keremet koy. Енді қазір жастар олай істей алмайды біз сияқты. Кеше жүгіріп келсе, аялдама бара жатсақ, бағыл айтады. Екі кемпір арттарынан үлгермей атым деп айтады. Менде ол бір қуат шығар. Жаңағыдай үш жылда зікірден аялдамаға барамыз ғой. Автобустан қалып қоймайық деп. Енді ол да бір тәубе, Аллаға шүкір деймін. Сонда сіз жаңа келіп атсыз, міне үш жыл болды, жаңа қыздарымыз кездесіп отырмыз. Үш жылда осылай кездесіп едік, осы жерде бастап едік деп жаңағыдай. Сол қыздар дегенде кемпірлеріміз ғой, кемпір. Қазір қарасақ бәріміз өзгеріппіз. Жаңағы да айтып жатыр. Келбетімізді мен мысалы толық едім, кішкене жіңішкелеу едім, мен әлі жігіттім бар енді. Сондықтан енді бұл да біздің кемпірлікті меңгеру, бұрынғы кемпірлер шаршамаған ғой. Айтыңыз, жаңа анаңызды көрген, шеше көрген тон пішер деген бар ғой. Біз сол күндерді көрдік. Соны біз қазір істеп жатырмыз. Енді бізден кейін көрім, біз түк істемесек, біздің балалар не көреді, не істейді? Айтыңыз соны. Енді қазіргі айту өте қиын. Ұрысып, бірден ұрысып, оларға нетуге болмайды. Енді балаға сотқа береді. Ақылмен айтсаң да, қазір балалар тыңдамайды. Тыңдамайды. Иә. Сондықтан мынау қазіргі біздің жүргеніміз, ойлаймын енді, қалай ойлайсыз, осы сіз не үшін, қандай мақсатпен келдіңіз осында? Сол мақсатым жолымыз ашылып, сол балаларымызға дұрыстап тәрбие беру, өзімізден кейін бір жақсылық қалдыруымыз керек қой. Құрғалақан өтпей, ана өмірге құрғалақан өтпей, өтіп кетпей, немерелерімізге әйтеуір жақсы тәрбие беру керек балаға дұрыстап. Баланы бастан дейді, қатынды, баланы жасан, қатынды бастан дейді қазақта. Сондықтан тәрбие дұрыс болу керек. Сіз жаңа бір сөзіңізді айтып кеттіңіз, мен сонда үй алдым дедіңіз. Сонда бір мен өзіңіздің өміріңізден бір өткен бір оқиғаны, енді ол айтсаңыз соны ақталу ғой. Неден үй алдыңыз, соны айта аласыз ба? Қаяққа барғанда жаңа неге ме? Өзі ата жолының Құран оқи бастадыңыз, ата жолын тыңдай бастадыңыз, тоқпеген аға. А, күнәларымнан, өзім күнәларымнан мынау Құран оқыла бастағаннан кейін өзімді қоярға жер таппадым. Бұрынғы істеген күнәларым, бұрынғы істеген мынау не деген арсыздық, не деген ұятсыздық, масқара ғой мынау деп. Сол айтып бере аласыз ба? Қандай бір? А? Сол бір оқиғаны айтып бере аласыз ба? Оқиға есіме түссе. Біреумен ұрыстыңыз ба? Біреуді алдадыңыз ба? Қандай күнә енді сізге? Ойыңызға не түсті ең басты? Не анадай. Базарға барып, жаңа базарға барсам, 90 жылдар, ой, ақша жоқ, не жоқ. Қаңғырып қалдық қой далада. Содан жаңағы капуста сатып тұр екен. Бір жігіт. Капустаны жаңағы балам кішкентай, қолымда балам бар. Жаңағы капустаны тұрған жерінен бір капустаны бүйтіп алып кеттім мен. Алып кеттім. Енді ақша жоқ қой менде. Содан жаңағы ол жігіт неге барғанда, базарға барғанда кездесті. Тәте, сіз неге үй алмайсыз, капустаны сіз ұрлап әкеттіңіз ғой менен деп. Сосын мен айттым, менде ақша жоқ болса, мен балам кішкентай, қаяқтан аламын саған ақшаны деп сөйтіп айттым. Содан жаңағы Құран оқығанда сол есіме түсті ғой. Ойбай, қандай көргенсіздік, мынау қандай ұятсыздық, масқара ғой мынау деп солай есіме түсіп жатыр да, сондай жасаған нелер, жаңа күнәлер. Сіз ене көрдіңіз ғой, иә? Енем, өгей енем болды, ол кісі өте жақсы кісі, Асия деген. Енем өте жақсы кісі. Өте жақсы кісі. Бірге тұрдыңыздар ма? А? Бірге тұрдыңыздар ма? Жоқ, бірге тұрған жоқпыз. Ол кісілер басқа қалада тұрды. Біз басқа қалада тұрдық. Жақсы. Тағы қандай күнә есіңізге түсті? Ақталғансыз, осы арқылы сіздің күнәңіз кетіп жатыр. Ол керемет емес пе? Әрине, хикмет. Құранда айтады ғой, қандай бір сіздерге сынақ келсе дейді, екі қолы сіңнен дейді. Біз мысалы басымызға сынақ келсе, сол кезінде бір сондай дұрыс жасамаған күнәларымыздан болады екен.
Сүйтү бизди актап алат экен Алла Тагала. Мен ата жол керемет эмес пе? Осы жерде биз акталып, айтып. Арини керемет. Я, осы. Өтө керемет. Өтө бизге кереги осы жол. Башка кандай жол керек эмес бизге? Энди мынау таза кийим, таза тамак дегенде билезик. Эки колда билезик болу керек айыл адам. Шаш шабык болу керек. Эки орамал шырым тартып жүрү керек. Дүрүс. Ол энди ол күндөгү кийимибиз, ал энди амалга келсек. Сөзге, исимизге кандай өзгөрүш болу керек? Сөздө мен аянды кичине тартып тилимизди тартып сүйлөйтүн болдум. Анадай нетип орусча энди орусчага жакындообуз го кичине. Өзүм орусча айтып саламыз го, э? Иә. Өзү менин украинка жолдош кызым болду, курбум болду. Сол орусча гана карай нетип булай кете бересин орусча айтып. Энди казакча сүйлөйсүн го балдарым, мен балдарыма орусча да, казакча да сүйлөйм. Энди билет балдарым. Үлкөн балам орусчаны жакшы сүйлөйт. Энди ал кешешем баурына салган аны. Мен Сәуре дейт. Сынмен. Кыши бала менде. Энди осы кыйналып жүргөн адамдарга эмне айтар эдиңиз? Кыйналып жүргөн адамдарга осы ата жолуна келиңиздер. Ата жолу таза жол. Ар ким өзүнөн баштоо керек. Кынаны бирөөдөн көрмөө керек. Биз өзүбүзгө өзүбүз иштеп отурган адамбыз. Сол Халифа Алтайдын казакчасын окуп, содан жол табууга болот. Содан жол табат адам. Өтүрк айтпау керек. Бирөөгө кайбат айтпау керек, бирөөгө кыянат жасамау керек. Осы китепти окуп, биртин-биртин окуй берсе, жана мени сыякты бирде-бирде жолдор ачылат. Касиеттер ачылып баштайды. Оган эч кандай күмән жок. Адам өзүнө өзү истейди. Эки колусу менде. Энди жол болмай жүргөндөргө сол айтарым сол китептен баса алмаңдар, окуңдар, эрншектик мына жалкаулыкты тастау керек. Биз өз-өзүбүздү кыйнап истеу керек. Ой, мен уктап алам, азыр жумуштан келе салып, тамак ише салат, уктай салат. Ондай болмоо керек. Адам өз-өзүн кыйнау керек. Сол убакта жол ачылат, сол убакта Алла берет. Ал энди биз келе салып, жумуштан, окуудан келе салып, партбет лактыра салып, я тамак ичип алып, тоюп, сүйтүп иштеңе истемейтин болсак, уктай беретин болсак, онда биз өзүбүз кынаалы. Бир жактан бизге аспандан эч ким акеп бермейт. Биз өзүбүз тәрбиелөбүз, өзүбүздү өзүбүз жаңагы алга бастыруу үчүн өз-өзүбүздү кыйнауыбыз керек. Сонда жол ачылат, иштеуибиз керек баарын. Жалкаулык деген адамды куртады. Ишимдик ишүү, өтүрк айтуу алардан аулак болуу керек. Куранда айтылган го. Куранда тур баары, Куранды сону окусун, Халифа Алтайды. Мән бермейтиндер окуңдар энди. Китепти ашыңдар, окуңдар, кийиниңдер. Әйел адамдар орамал, узун этек болу керек, мәсі болу керек. Сондай жолмен келсеңдер, еш уақытта ешкім өкінбейт. Жақсы. Міне сіз айттыңыз, менің аяғым ауырады дедіңіз, е? Сізде сол екі аяқтан болып ұстап тұр ғой қазір. Ұстап тұрды. Қазір енді Құдайға шүкір, біртін-біртін енді жеңілдік байқадыңыз. Жеңілдік. Кеше көмірді көтердің өзі. Көмірді көтергеннің өзі қандай хикмет. Мен өзім таң қалдым. Енді бұндай енді адалас шу керек, е? Соған қалай қарайсыз мысалы? Сіз қалай? Мен адалас. Үй мында жақсы ғой, мында жақсы. Үйге барғаннан кейін. Үйге барғанда мен өзім істеймін, мен өзім жеке тұрады екенсіз. Жеке тұрам, біреудің тамағын ішпеймін, а ішкен күнде де су бетінен шығып қана солай, етінен ғана жеп қана болды. Басқа нетіп сүйтіп отырам. Құрма жейм. Су ішіп солай отырам. Барғанда е. Енді біз маған қазір келіп жүр, енді кісілер қол өнеріне келеді, сосын арасында қонып кетеді, сосын бізде ас береміз ғой.
Orta neydi? Gördünüz mü oğlum mektebimde cehimizde? Gördüm, gördüm. Mektebi sonra ortası o neydi? Burun bolğanı 75'te. Енді қазір әлі тіркеген жоқ, бірақ та сол енді сол неде, сол жерде бізде сондай ара-тұра Құран оқылады, сабақ беріледі, жұмыс істелінеді. Сонда бір келіншек келді, бір ер азамат келді. Біздің үйде ас ішіп жаңадай қонып кетеді. Айтады, сіздің үйде тамақ ішсем, осы үйден тамақ ішім ауырмайды дейді, ішім өтпейді. Енді үйге барып, ана жұмыс істейді ғой, тақтай жуады, байлардың үйінде солар жаңа тамақтарын еттерін соғып әкеп береді екен, оқыз жесе жаңа шаурады екен. Ер азамат та солай. Осына келсем оңды дейді, енді үйге барсам жаңадай ішім өтеді дейді. Соның мынау бір жағынан осы тазалықтың несі ғой бұл да. Адам тақуа киіне бастағаннан кейін өзі мынау сол халге кіреді адам. Сол тамақты ішкісі келмейді. Мен де жуырда қызымның енді бала туғаннан кейін қырқынан шығарды, енді бір барып кейін деп бардым. Тамаққа қызықпаймын да, қаншама тамақ тұрды иә. Енді анау енді ауыз аша кез ғой, ақырын аузымды өзім бүтілкемен ақырындап аштым. Сонда мен айтамын, мынау нәпсіден тыйылу, осы ата жолында үш жылдың ішінде бір тәрбие алдық. Ұйқыдан, енді ұйқыдан әлі жеңе алмай жүрміз енді, соны айту керек. Енді тамақтан енді рас, барған жерде тамақ ішкіміз келмейді. Бұрын кезде салат жегім келіп отырады, анаған қызығасың, тортына қызығасың. Сондықтан бұнда тазалықпен енді қызым айтады, мен мама мен дәретпен істедім бәрін, енді айтып отыр, енді иә түсінемін де оған. Енді мен айттым ғой, сендерге осылай мен келсем тамақ ішпеймін, бірақ енді келесем соған көнесіңдер деп. Сондықтан енді мынау біздің мынау жүрген жолымыз өте ауыр, оны ешкімге көтере алмайды. Енді біз де білмейміз енді қанша, алла жазса енді өзім осы тәуекел қылдық қой аллаға. Енді әртүрлі басқа сынақ келеді, сол кезде осы бір алла деп тәуекел деп шықсақ, алла өзі күш қуат береді деп ойлаймын. Сізге рахмет осы батырлықпен, осы сұхбатқа шығып отырсыз, әр уақытыңыз жаңа жетелеуімен, айтқан істеуімен бізге бата береді. Мысалы сосын аян аламыз, соны орындаймыз да, орындамаса ол да сынақ болады екен. Енді адам баласы болғасын бұл өмірге сынақтар әртүрлі болады. Содан жете біліңіз, тағы не айтқыңыз келіп тұр? Енді әрине орындау керек, керек ол өзіміз үшін, өзіміздің жаңағы ұрпақтарымыз үшін, балаларымыз үшін. Сол Алла берді ме, Алла өзі біледі не істейтінін. Кімнің жолын ашса, Алла ашады жолын. Енді ашады ғой, сізге көрсетті, сіз амал жасадыңыз. Иә. Тыңдадыңыз, садақаңыз салдыңыз. Иә, иә. Жетекші жаңа сіз жетеледі, осыған келдіңіз. Ол амалды жасау керек. Енді құрбандық шалдырайын деп отырмын. Алла қаласа. Ол даямен келді ғой. Қалай? Ол даямен келді. Тоқберген аға таң ата Тоқберген аға айтты. Аянда. Аянда. Сіз енді Абылай ханның атаның несінен жеке құрбан шалуым керек деді. Сосын мен ойланбастан жаңағы звондадым. Сізге айттым бірінші. Сізге сізге WhatsApp-қа шықтым. Сол қабыл болсын етіңіз. Әмин. Міне, осылай аянмен жетелеп, өзі аруақтар солай жетелейді бізді. Енді соған жету үшін сол тазалық қой. Қуаныштымын. Дәрді мен ойлаймын, келесі тағы бір сұхбат аламыз, тағы да айтасыз хикметтерді. Аман болайық. Рахмет сізге. Айтқаныңыз келсін.